Барша жалақы алушылар тезірек көрсін. Сәлеметсіздер ме, қымбат көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және құрсасында болып жатқан жаңалықтар ең біріншілерден болып біліңіз, кесе арнамызға жазылып лайк басын ұтпаңыз. 2025 жылы кімдердің жалақысы 17%-ға өседі? Оқытушылар мен ғылым қызметкерлерінің жалақысы көтеріледі. 2022 жылдың қараша айында президент Қасым-Жомарт Тоқаев Алматыда студенттермен және жас ғалымдармен кездесуге оқытушылар мен ғалымдардың жалақысын көтеруді тапсырып, студенттермен қатар еліміздің білім беру жүйесінде педагогта басты тұлғаға айналуға тиіс екенін атап өтті. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында елде жоғары білім беру және дамытудың 2024-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасына жоғары білім беру сапасын және де ғылыми зерттеулер нәтижелігін арттыруға бағытталған өзгерістер енгізілді. Мәселен, жоғары оқу орындарында профессор-оқытушылар құрамының жалақысы мөлшері 160,7 мың теңгеден 350 мың теңгеге дейін, ұлттық жоғары оқу орындарында 228,8 мың теңгеден 400 мың теңгеге дейін өсті. Бұдан басқа Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне ғылым және білім беру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңда көзделген нормалар шеңберінде ғылыми атақтардың болуы үшін ғылыми қызметкерлерге қосымша ақы мөлшері ұлғайтылды. Заңға енгізілген түзетулердің бірінші болуы педагогтер мен ғылыми қызметкерлердің материалды жағдайын жақсартуға бағытталған. Ғылыми дәрежелер мен атақтарды осындай ай сайын қосымша ақы негізінде жұмыс істеу және де ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізетін ғылыми қызметкерлерге де белгіленеді. 40 жасқа толмаған дарынды жас ғалымдарға жоғары және де жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру ұйымының эндаумент қорының инвестициялық кіріс қаражатынан стипендия алу құқығы беріледі. Видеомыз кеңінен таралу үшін лайк басып жақындарыңызға таратып қойды ұмытпаңыз. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.